Ал аймақта борышкер жедел профилактикалық шарасы өтіп жатыр. Осыған байланысты облыстық полиция департаменті әкімшілік айыппұлдарды уақытылы өтеу қажеттілігі туралы еске салады. Айыппұлын өтемей жүргендерді анықтауға бағытталған бастаманы тәртіп сақшылары мен сот орындаушылар бірлесіп жүзеге асыруда. Шараның мақсаты әкімшілік құқық бұзушылыққа жол беріп, айыппұл төлеуден жалтарып жүрген азаматтарды анықтау, шара қолдану. Егер азамат айыппұлды төлеуден жалтарған жағдайда жалақысынан немесе өзге де табыс көзінен мәжбүрлі түрде өндіру ісі жеке сот орындаушыларына және жұмыс орнына жолданады. Бүгінгі таңда Шығыс Қазақстан облысы сот орындаушыларының қолында мемлекет кірістерін өндіру бойынша 50 мыңнан астам құжат бар. Олардың ішінде әкімшілік айыппұлдар мен салық міндеттемелері бойынша құжаттар. Борышкер жедел алдын алу шарасын өткізу шеңберінде салық берешегі бойынша борышкерлердің қаражаты да кешіктірілуде. Әкімшілік айыппұлы бар тұлғаларға заң күшіне енгеннен кейін 30 күн ішінде мәжбүрлеу шарасы қолданылады. Айыппұлды төлемей ұмытып кету жағдайлары жиі кездесіп жатады. Бұл мобильді топ борышкерлердің автокөліктерін тоқтатып, төленбеген әкімшілік айыппұлдарының бар жоғын тексереді. Сондай-ақ тәртіп сақшылары жүргізушілерге түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Бұл шара сот орындаушыларымен бірлесіп жүзеге асырылуда. Басты мақсат қала тұрғындары мен қонақтарына айыппұлды уақытылы төлеу керектігін ескерту. Берешегін өтемей жүрген жүргізушілердің көліктері бірден айып тұрағына жеткізіледі. Айыппұлды ерікті түрде төлеу мерзімі қаулы заңды күшіне енген күннен бастап 30 тәулікті құрайды. Жүргізуші жасаған әкімшілік құқық бұзушылықпен келіскен жағдайда хаттама толтырылып, 7 жұмыс күн ішінде айыппұл сомасының 50% төлеуге мүмкіндігі бар. Шынар Дүйсенғали, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.